Қараңыздар, мынандай алып жартасты, мынандай ағаштар тесіп, жарып, өніп отыр. Бұл тіршіліктің күші деп аталады. Мынау жартас, мынау тас, мынау бетоннан қатты. Бірақ неге мына ағаштар оны жарып, тесіп отырып, өніп отыр? Екі түрлі нәрсе. Бірі тіршілік, екіншісі бұл жердегі күш, ол тоқ тоқтаусыз, бір секунд, бір дақиқасыз, үздіксіз жоғары қарай ұмтылады. Қарсылық болады, бірақ оны үздіксіз жоғары қарай ұмтылады. Нәтижесінде міне тауды тесіп тасты жарып отыр. Көп жұрт ойлайды, оппозиция болғаннан не пайда? Биліктің армиясы бар, кенбісі бар, 100 мыңдаған шпион, ішкі армиясы бар, полициясы бар, түрмесі бар. Бүкіл жүйе жұмыс істеп тұр дейді. Жоқ, жүйе мына тастай болса да оны жарып шығу үшін міне жап жас жіп жіңішке міне теректер, ағаштар жарып отыр. Осы дарақтар қалай жарды? Оппозицияда мына билікті солай құлата алады. Ол үшін тіршілік болу керек, қарекет болу керек, ниет болу керек, және ол тоқтаусыз болу керек. Бүгін бар, ертең жоқ болмауы керек. Міне күрес осылай болады. Империялар құлады. Бір оқ атпай Совет империясы құлады. Қаншама империялар тарихта тас талқан болды, жай бір жастардың, студенттердің қарсылығынан басталады. Жай бір наразылық қарекеттен басталады. Жай мен бұған келіспеймін дейтін неше түрлі формадағы наразылық іс-шараларынан басталады. Наразы екеніңді, мына жүйеге қарсы екеніңді неше түрлі форма менен білдірші, айтшы. Ей айналайын, он ай омыртқасын үзіп тапқан баласына жыламайынша анасы да омырауын бермейді. Шексіз жаратушыға өзіңнің ойыңды айт. Мына жүйе әбден сенің жүйкеңе тигенін, ұлың қызыңды аздырғанын, тоздырғанын, сенің жұмыссыз қалғанын, кредитке байланған, мына Қазақстан қоғамында бір жақсылық болмаған, судың апаты, неше түрлі зұлымдық, пара, мынау докторханадан, туытханадан басталғаннан, бала бақшадан университетке дейінгі пара, бүкіл қоғамды жайлаған, ұйымдасқан жемқорлық, соның барлығын айт, ашығын айт, Құдайға айт, әлемге айт, әлеуметтік желіде айт, ашық айтып өзіңнің наразы екеніңді білдір. Сосын жартасты кесіп шығасың, жүйені құлатасың.